тікелей эфирде жаңалықтар елде шағын және орта бизнесті дамытуға бағытталған түрлі бағдарламалар жүзеге асуда мемлекет берген мүмкіндік ауыл тұрғындарына да жаңа жаңаша серпін сыйлауда арал ауданына қарасты өткел ауылының тұрғындарының жеке кәсібі сөзімізге дәлел мемлекеттің көмегімен кәсіп ашқандардың бірі бексұлтан ідірісов жас кәсіпкердің жобасы даму қоры арқылы бизнестің жол картасы жиырма жиырма мемлекеттік бағдарламасы бойынша қолдау тапқан қайтарымсыз қаржыға құрылысқа қажетті өрнектелген тас төсеніштермен үйдің сыртын қаптауға арналған материал шығаруды қолға алыпты алдағы уақытта қамыс қосу арқылы үйдің қабырғасын қалауға қажетті кастраблок шығаруды көздеп отыр қазіргі таңда өзі білім алған жәңгірхан атындағы батыс қазақстан агротехникалық университетінің ғалым профессор біргіп зерттеу үстінде бұл жерде кастра деген негізі ұнтақ қамыстың ұнтағы бұны көп жерлерде шымкентте басқа жерлерде шығарады қырғызстанда шығарады оны бірақ строительный канапля деген болады өзі сол коноплямен шығарады қамыспен ешкім әлі шығармаған осыны зерттеп құдай қаласа бір екі жылдың ішінде жобаға қосамыз деген ойдамыз үйдің қабырғасын қалауға түрлі материалдар шығуда десе көп жағдайда құрамы ұқсас болып келеді ал жас кәсіпкердің қамыс қосуының басты себебі берік және жылы болуымен ерекшеленбек жалпы цех тәулігіне 15 квадрат метр басып шығаруда құмнан басқа қоспалар мен шикізатты көршілес ақтөбеден алдыруда кәсіпкердің айтуынша ауданда тас төсеніштерге сұраныс жоғары сондықтан жас кәсіпкер тапсырысқа сәйкес өнім көлемін арттырмақ ниетте ал қуаныш алдамжаров мемлекеттік бағдарлама арқылы көлік жөндейтін шағын орталық ашқан жұмыспен қамту бағдарламасы аясында 584 мүн тенге қайтарымсыз қаржалып, өзінен бөлек тағы бір адамды жұмыспен қамтып отыр аудан орталығынан алшақ жатқан ауылда бұрын көлік жөндейтін орталық болмаған соң осы кәсіпті ашуды құп көрген көліктің тексереміз моторларын майын ауыстырамыз құдайға шүкір келушілер бар ба деген жоспарымда бар кәсіптің қырсырын сырын игермейінше бағына қоймайтыны анық сан салада тәжірибесі мол гамило про шаруа қожалығы бұйыл бірінші рет жоңышқа егі үсін қолғалған. алған қысқы мал азығына қамданған қожалық түркиядан жоңышқаның өзге түрін алдырыпты қазір жаңа технологиямен 85 гектар жерге жоңышқа орналастыруда күздің алғашқы айында орынға, орынға орақ салуды жоспарлап отыр камил про шаруа қожалығы ә, суды сырдария өзенінен алады соменен су сумен қамтамасыз етеді осы оның өзіңіз көріп тұрғандай жаңа технология ә, шашып суару бүркіп суару дейді ғой соныменен пайдаланады өзінің қаржысыменен техникасы тракторы ә, шөп оратыны ә, дән себетін барлығы өз қаржысына алынған мал мен балық шаруашылығына бейім аман өткел ауылында осылайша кәсіпкерліктің көкжиегі көрініп келеді себебі мұнда мемлекеттен қолдау тауып түрлі тізген дегендер саны артуда қазіргі таңда ауылда 85 бес кәсіпкер өз кәсібін дөңгелетіп отыр елдос асан алмат меңдібаев Түрихан Құжақмет, қызылорда телеарнасы арал